Бүгін мен сіздерге таспен ұрып өлтіру атты киноны айтып беретін боламын. Достар, арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Француз, Иран журналисті Фрейдон Иранда аралап жүріп, жолда көлігі бұзылып қалады. Көмекке адам келгенше сол жерде болады. Бірнеше сағаттан кейін жолда кішкентай автобус пайда болады. Ол көлігін жақын ауылға тартып апаруға келіседі. Ауылға кіре берісте оларды Захра есімді әйел көреді. Захра өзен бойында иттерден қалған киім мен сүйекті көмуге келген болатын. Захра ауылға асығып келе жатып, Фрейдонды көреді. Ол ауылдағы көлік жөндеушімен сөйлесіп тұрған болады. Захра оның сөмкесінде диктофон бар екенін көріп, бұл ауылда адам сенгісіз жаман жайттар болып жатқанын айтуға тырысады. Оны ауылдың молдасы және ауыл әкімі оны есі ауысқан адам деп қуып жібереді. Бөтен адамның бұл ауылда жүргеніне ашуланып, одан қандай себептермен ауылда жүргенін сұрайды және жақынырақ білу үшін бірге түскі ас ішуге шақырады. Бірақ Фрейдон жалғыз өзі кафеге барады. Оған тағы да Захра келіп қағазды лақтырады. Ішінде оның үйіне апаратын жол және сүйек бар еді. Журналист бұл жайтқа қызығып, оның үйіне барады. Захра сіңілісінің қыздарын үйге кіргізіп, өзі Фрейдонға шай қояды. Ол оның әңгімесін, не болып жатқанын диктофонға жазуын және бүкіл әлемге естіртуін сұрайды. Барлығы бірнеше апта бұрын басталды. Захраның Сарая деген сіңілісі болды. Оның қатыгез, мейірімсіз Али атты күйеуі және 2 бала, 2 қызы болған. Али Сараядан ажырасуға рұқсат ала алмай жүреді. Ол ажырасып, 14 жастағы байдың қызын алғысы келеді. Сарая балдарын жалғыз өзі асырай алмайтындықтан келісімін бермей жүреді. Али ауылдың молдасына барып әйелін ажырасуға көндіріп беруін, бармайтын болса ауылға молданың бұрын түрмеде отырып шыққанын естіртетінін айтады. Ауылдағылардың сенімінен шығып қаламын деп қорыққан молда көндіруге келіседі. Молда Сараяға барып оған әйелдің міндеттерін айтып, күйеуіңнің көңілінен шыға алмай жатыр екенсің, ажырасуға келісіміңді бер деп айтады. Әңгіме арасында оған молда өзім саған көмектесіп тұрамын, орнына мен саған арасында барып тұрайын деп айтып қалады. Сол кезде есік алдында тұрған Захра кіріп молдаға айқайлап ұрсып тастайды. Себебі молда оның сіңілісімен ешкімі жоқ бейшарамен сөйлескендей сөйлесіп тұр еді. Молда кеткеннен кейін Захра сіңілісінен әйелді қызметін дұрыс атқарып жүрсің ба, түнде бірге болып жүрсіңдер ма деп сұрайды. Сонда Сарая денесіндегі көгерген жерлерін көрсетіп, Али қалағанын өзі алып жүр дейді. Бірнеше уақыт өткеннен кейін Али үйге келіп әйеліне айқайлай бастайды. Сен ажырасуға рұқсат етпегеннен кейін ауылдағы барлығы менің үстімнен күліп жүр деп. Содан кейін балдарын аналарына қарсы қоя бастайды. Сарая күйеуіне қарап, оның жаман әке екенін, 14 жасар қызды деп 4 баласын тастап кетейін деп жатқанын айтады. Сонда әңгімеге үлкен баласы араласып, анасына айқайлап еркекке бұлай сөйлеуші болма деп айтады. Али ашуланып үстелдің үстін тез жина деп бұйрық береді. Бұның бәрін көтере алмаған Сарая тәрелкені сындып тастайды. Сынған тәрелкенің ақшасын төле деген Алидің сөзін естігенде, Сарая 2 қызын алып кетуге тырысады. Али ашуланып, осында қаласың деп оны ұра бастайды. Ол барлық күш-жігерін жинап Захра әпкесінің үйіне кетіп қалады. Әпкесі оған ауылдың әкіміне болған жайтты айтып беремін, сол шешіп береді бұл мәселені дейді. Бұлардың әңгімесін Хишима бұзады. Ол әйелі ауырып жатқанын, ауылда дәрігер жоқ екенін, көмектесуін сұрайды. Захра Хишиманың үйіне бара жатқанда Алиді көлігінде басқа елмен отырғанын көреді. Өкінішке орай Захра ештеңе істей алмады. Хишиманың әйелі олар келгенше қайтыс болып кеткен еді. Захра қайтыс болған келіншекті жерлеу рәсіміне дайындап жатады. Таңертең көмекке Сарая келіп, қайтыс болған әйелдің заттарын бөлісіп алып жатқан әйелдерді көріп, өлген адамды сыйласаңдаршы деп, оларды ұрса бастайды. Жерлеу рәсімі біткеннен кейін молда Хишима үйіне және баласына бір өзі қарай алмайды. Оған Сарая көмектесуін Захрадан сұрайды. Захра бір шартпен келіседі. Сарая көмектескеніне ақша алады, бірақ Алиге бермейді дейді. Молда келіседі. Захра үйіне қайтып бара жатқанда оны ауыл әкімі Ибрагим тоқтатып, еркектермен дұрыстап сөйлесуді, әйтпесе өзіне жаман болатынын ескертеді. Сарая Хишимаға көмектесіп, алғысын алады. Қатыгез күйеуінен кейін ол Хишиманы ұнатып та қалған сияқты болады. Бірақ оларды Али сырттарынан бақылап тұрады. Сарая Хишиманың тігін машинасында көйлек тіге бастайды. Захраға жинаған ақшасын береді. Захра оған сенің ақшаңды жинаймын. Сен Алимен ажырасқаннан кейін балдарымды қалай бағамын деп ойланбайтын боласың дейді. Бір күні кешке Али молдамен сөйлесіп, оған әйелін опасыздық жасап жүр деп күдіктенетінін айтады. Бұл ауылда опасыздық үшін таспен атып өлтіру жазасы қолданылады. Молда Сарая ондай қыз емес екенін, Али қатты кетіп жатқан айтады. Али көп сөзді қойып, молдаға куәгерлер алып келіп, ауылдың сотына беретінін айтады. Күйеуі әйелін опасыздық жасады деп өсек таратады. Захра келесі күні наубайханада осы өсекті естиді. Сол күні Сарая қыздарын алып көкке гүл теруге шығады. Гүл теріп оны Хишиманың үйіне алып келеді. Хишима бәрінен бұрын келіп алып, Сараяға өзі жалғыз тамақтанғанды ұнатпайтынын, кешкі асқа қалуын сұрайды. Бірақ Сарая кетіп қалады. Келесі күні Захра Али, молда және ауыл әкімі сөйлесіп тұрғанын, Сараяны ауылдың сотына тек куәгерлер әкелсе беруге болатынын айтып тұрғанын көріп қалады. Захра ауыл әкімімен Сарая туралы сөйлеседі. Сарая Хишимамен жатқан болуы мүмкін деген сөзді естігенде, Захра шапалақпен тартып қалады.
Келесі күні әпкесі келіп сараяны болып жатқан нәрселерді айтып, абай болуын айтады. Сол сәтте Али және молда Хишиманы шақыртып сарая үйінде өзін қалай ұстап жүргенін сұрайды. Бұл сұрақ Хишимаға ұнамай, ол жерден кетіп қалады. Олар Хишиманың үйіне келіп, сарая онымен төсектес болғанын елге айтпаса, ұлына жала жауып түрмеге отырғызатынын айтады. Ұлының өмірінен қорыққан Хишима келсе. Келесі күні көшеде сараяны опасыздықта кінәлап ұрып жатқан Алиді көреміз. Сол сәтте Захра келіп ортаға түсіп, сараяны өзімен алып кетеді. Ауыл әкімі оларды үйіне шақыртады. Али Хишима мен сарая қол ұстасқандарын, бірге күліп сөйлескендерін көргенін айтады. Сарая қолмен ұстаспағанын айтады. Әпкесі адамдармен мейірімді болып, күліп сөйлесу қылмыс емес дейді. Сол уақытта Хишима кіріп келіп, бірге төсектес болғанын айтады. Бұл сөздің өзі ауыл әкімі, Али, молда, сараяның әкесі, достары қатысатын сот өткізуге жеткілікті. Бірақ ол сотқа сарая қатыса алмайтын, және ол сот үкімін үйде күтіп отыруы тиіс еді. Бірнеше сағаттан кейін сараяның әкесі үкімді оқиды. Үкімде сараяны кінәлі деп тауып, бір сағаттан кейін таспен ұрып өлтіретіндерін айтады. Бұл сөздерді естіген Захра оған ауылдан қашып кетуге көмектесуге тырысады. Бірақ үйді күзетшілер қоршап алған еді. Тағдырмен келіскен сарая қыздарымен қоштасып, оларға алтын әшекейлерін беріп, Захраға қыздарына жақсылап қарауын сұрайды. Олар үлкен болғанда аналарына жала жауылғанын түсіндіріп беруін сұрайды. Бұл кезде ауылдың еркектері ататын тас жинап, келіншекті көметін жерді дайындап жатады. Ал ауыл әкімі болса, Алладан дұрыс шешім қабылдаған болайын деп сұранып тұрады. Кішкентай баласы анасымен қоштасуға келеді, бірақ анасына қатты ашуланып жүрген үлкен ұлы оны әкетіп қалады. Сарая бұл жағдайды көтере алмай жылай бастайды. Захра өлең айтып, шашын тарап оны жұбатады. Жазаға тартатын уақыт келгенде, олар көпшіліктің ортасынан өтіп, белгіленген жерге келеді. Ауыл әкімі және молда үкімді қайталап оқиды. Адамдар бұл үкімге қуанып тұрады. Жазаға тартар алдында сараяға соңғы сөзді береді. Ол сендер қалай өздеріңнің әйелдеріңмен, қыздарыңмен, осы жердегі кез келген адамдармен бұлай жасайсыңдар дейді. Содан кейін ақ көйлек кигізіп, оның қолдарын байлайды. Оны қазылған жерге түсіріп, беліне дейін көмеді. Қолдарымен бетін жауып қалмасын деп, Захра ортаға түсуге тырысады, кешірім сұрайды. Бірақ оны адамдар шетке шығарып тастайды. Бастапқы екі тасты әкесі менің сендей қызым жоқ деп атады. Бірақ екеуі де тимейді. Содан соң Али алып тастатады. Оның тасы сараяның басына тиеді. Оның басы қанап, жылап тұрады. Келесі кезек молдада және оның балдарына. Одан кейін Хишимаға кезек келеді. Хишима ұлын алып, тасты атпай кетіп қалады. Бәрі таспен атқылап оны өлтіріп тастайды. Еркектер адам сияқты жерлеуге рұқсат бермегендіктен. Бәрі кеткеннен кейін келіншекті креммен жауып, түнде әйелдер өзен бойына апарып тастайды. Осы жерден Фрейдон жазбаны тоқтатып, ішіндегі кассетаны алып үстел үстіне қояды. Осы кезде Хишима оны тауып келіп көлігі дайын болғанын айтады. Олар көлік тұрған жерге келе жатып Алиді көріп қалады. Али молдаға 14 жастағы қызға әкесінің талаптарын орындай алмай үйлене алмағанын айтады. Хишима көңіл күйі түсіп, әкімге Али мен молда сол кезде оны қорқытып, өтірік айтқызғанын мойындайды. Бірақ қазір олар Фрейдонды ауылда ұстап қалуға тырысады. Фрейдон тыңдамай көлігіне отырғанда оны күзетшілер тоқтатып қалады. Одан диктофонды тартып алып, кассетасын сындырып кетуге рұқсат береді. Ауылдан шығатын жерде оған Захра келіп кассетаны береді. Фрейдон бас кезде жазба жазылған кассетаны Захраға беріп қойған болатын. Захра өзін тосып, көлікке оқ аттырмай қояды. Арадан бірнеше уақыт өткеннен кейін Фрейдон осы әңгіме желісінде кітап жазып, ол бүкіл әлемдегі үздік кітап болады. Кино шолуды соңына дейін көргеніңіз үшін рахмет. Арнаға жазылып, лайк басып, бұл кино туралы өз ойыңызды комментарияға жазуды ұмытпаңыздар.